Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Абылхайыр. Алматыда Pfizer вакцинасын ақылы түрде салдыруға болады. Екпе әзірге тек 3 медицина мекемесінде жасалады. Олар Алмалы ауданындағы 5-ші емхана, Бостандық ауданындағы 7-ші емхана және Медеу ауданындағы 7-ші аурухана. Қазіргі уақытта Pfizer вакцинасын тегін алатын топқа жатпайтын кез келген қала тұрғыны ақылы екпе алуға өтініш бере алады. Екпенің құны әзірге белгісіз. Францияда эпидахуал күннен күнге нашарлап барады. Кейінгі тәулікте 52 мыңға жуық жаңа дерек расталды. Бұл көктемнен бергі ең жоғары көрсеткіш. Ауруханадағы төсек орынның 40%-ын COVID науқастар алып жатыр. Ол аздай медицина қызметкерлері тапшы, өйткені денсаулық сақтау саласына салмақ түскесін, біраз маман қызметінен өз еркімен кетті. Кей дәрігерлер вакцина салдырудан бас тартқаны үшін жұмыстан шеттетілді. Жақында мұнда жаңа омикрон штамы анықталды. Әзірге оннан аса дерек туралы хабарланды. Эпидахуалдың нашарлауына байланысты ертең 5 пен 11 жас аралығындағы балаларға екпе салдыруға рұқсат беру мәселесі талқыланады. Мақұлданса, бұл топтағы бүлдіршіндер қаңтардан бастап вакцина қабылдай бастайды. Бүгін әлемнің тағы бірнеше елінде коронавирустың омикрон штамы анықталды. Олардың қатарында Чили, Румыния мен Сенегал бар. Осылайша жаңа мутация тіркелген мемлекеттердің саны 40-тан асып кетті. Омикрон өткен айда алғаш рет оңтүстік Африка республикасында анықталған еді. Қазір мұнда коронавирус жұқтырғандар саны 10 есе артты. Осыған байланысты бұл елмен ондаған мемлекет арадағы әуе қатынасын уақытша тоқтатты. Сонымен қатар қара құрлық азаматтары үшін карантин талаптары күшейтілді. Сауд Арабиясы 1-ші қаңтардан бастап Ресейдің Спутник V вакцинасын салдырған азаматтарға елге кіруге рұқсат берді. Бұл Мекке мен Мәдинаға қажылыққа баруға мүмкіндік береді. Сырттан келген азаматтар екпенің екі дозасында салдыруы тиіс. Сонымен қатар екі тәулік карантинде болып, тесттің теріс нәтижесін көрсетуге міндеттеледі. Осыған дейін әлемнің 101 мемлекетінің билігі осындай шешім қабылдаған, яғни Спутник V препаратын қабылдаған шетелдіктерге елге кіруге рұқсат берген. Индонезияда жанартау атқылаған кезде жоғалған 7 адам әлі табылған жоқ. Кеше басталған іздеу жұмыстары бүгінде жалғасты. Еске салайық, жанартау қауіп төндірген 11 елді мекеннің мыңнан астам тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілді. Алайда түтін құтқарушыларға кедергі келтіріп, эвакуациялауды қиындатты. Соңғы мәлімет бойынша Семиру жанартауының атқылауынан 14 адам көз жұмды, тағы 100-ге жуық тұрғын жарақат алды. Еске салайық, Индонезия Тындық мұхитының отты шеңбері деп аталатын сейсмикалық қауіпті аймақта орналасқан. Мұнда 130 белсенді жанартау бар. Семиру ең биіктерінің бірі. Соңғы рет қаңтар айында атқылапты. Жанартау атқылағанда түк көрінбей қалды. Зәреміз ұшты. Абырой болғанда отбасым аман, алайда өкінішке қарай көршілерім көз жұмды. Жанартау атқылай бастағанда екінші ұлым сабақта еді, мектеп қирап қалды. Балама бірдеңе болды ма деп қатты қорықтым. Бірақ бәрі жақсы, ұлым дін аман. Ал күйеуім жарақат алды. Талай туысымыз баспанасыз қалды. Жанартаудың атқылауынан олардың үйлері жермен жексен болды. Өзгеде жаңалықтар. Украинада азық түлік қымбаттады. Жығылғанға жұдырық, елде көгілдір отынның да бағасы тұрақталмай тұр. Бір жылда газ 4 есе өскен. Қуат көзінің құны да құбылып тұр. Киевтен әріптесім Аида Қыдырбай сөз алады. Украинада 2021 жылы өнеркәсіптік нысандар тұтынатын газ бағасы 4 есе артты. Жыл басында көгілдір отынның 1000 текше метрі 8000 гривен болса, қазір 35000 гривенге дейін қымбаттады. Сәйкесінше азық түліктің бағасы да бірнеше есеге өсті. Әсіресе қант, жұмыртқа және өсімдік майларының бағасы 70%-ке артқан. Баға қатты көтерілді, қатты. Күнбағыс майынан баста барлық тауар түрлерінің бағасы артты. Қара құмықтың күні кеше ғана 5 гривенге артқанын байқадым. Барлық сүт өнімдері мен нанның бағасы көтерілді. Тауық, сиыр еті, сүт, көкөніс және жемістердің бағасы артты. Азық түлік бағасының өсіміне екі жыл бұрын басталған COVID пандемиясы да кері әсерін тигізді, дейді ел экономистері. Шағын кәсіпкерлер карантиннен кейін бизнесін қалпына келтіре алмай дағдарысқа тап болды. Өткен жылы 10 мың кәсіпорын жабылды. Жалпы Украинадағы бизнестің 5-тен бірі Киевте шоғырланған.
Естественно, в бизнесе идет пересмотр цен. Азық-түлік бағамы энергия құнының өсіміне тікелей байланысты. Сүт пен жұмыртқаның бағасы қымбаттады. Яғни күнделікті тұтынатын тауардың бағасы Украинада тұрақсыз. Тауардың бір түрі қымбаттыса, екіншісінің де бағасы көтеріледі. Мұндайда домино принципі жұмыс істейді. Украинадағы газ бағасы тікелей Европалық хабқа тәуелді. Сондықтан бағаның ай сайын құбылып отыратына заңдылық дейді сала мамандары. Бұл ретте ел тұрғындары мемлекеттен карантин кезінде көгілдір отының бағасын тұрақтандыруды сұрайды. Өйткені газ қымбаттаса, елдегі азық-түліктің де бағасы шарықтап шыға келеді. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Украина президенті Владимир Зеленский қос азаматтық туралы мәселе көтерді. Америка Құрама Штаттары, Европалық одақ және Канадада тұратын украиналықтар жуық арада өз елінде де азаматтығын алуы мүмкін. Осылайша мемлекет басшысы жоғары рада депутаттарына жаңа заң жобасын ұсынбақ. Жас президенттің мұндай саяси шешімін халық қалай қабылдады? Меншікті тілшіміз Аида Қыдырбай анықтап көрді. Украинада көп азаматтыққа рұқсат беру мәселесі талай жылдан бері талқыланып келеді. Заң бойынша елде бір азаматтыққа ғана рұқсат берілген. Алайда өзге елдің де азаматтығын бейресми рәсімдеген украиналықтарды бақылаудың тиімді тетігі жоқ. Мысалы, Украинадағы ірі кәсіпкердің бірі Игорь Коломойскийдің өзі көп азаматтығы барын мойындаған. Енді міне президент Владимир Зеленскийдің өзі парламентке бірнеше азаматтыққа ресми түрде рұқсат беру туралы заң жобасын қабылдауды ұсынды. Важливо складова. Әлемнің әр түпкірінде өмір сүріп жатқан украиналықтарды қолдау халықаралық саясатымыздың маңызды бағыты. АқШ, Канада мен Еуропа елдеріндегі украиналықтар үшін көп азаматтық мәселесі маңызды екенін білем. Сондықтан парламентке осы мәселені реттейтін заң жобасын қабылдауды ұсынам. Әлемнің әр мемлекетіндегі украиналықтар өздерін диаспора емес, өз елінің тең құқылы азаматы ретінде сезінуі тиіс. Бизнесмен Геннадий Кобаль қос азаматтықты енгізу арқылы шетілде мықты маманға айналған украиналықтарды туған елге тартуға болады деген пікірде. Өйткені Канада, Америка мен Европада жүрген азаматтар отанына оралып қызмет еткені мемлекетке пайдалы дейді сарапшы. И с другой стороны, Украина төлқұжатын алған кәсіпкер немесе экспат туған елінің өміріне етене араласуға мүмкіндік алады. Бұл белгілі бір саяси лауазымда, үкімет немесе ірі мемлекеттік компанияда кедергісіз қызмет атқаруға жол ашады. Соңғы жылдары Украинада корпоративтік басқару реформасы жұмыс істеуде. Сондықтан мемлекеттің бақылау кеңесі мен компаниялар мықты мамандарға мұқтаж. Осы ретте мұндай мүмкіндікті жақсы бастама деп есептеймін. Дей тұрған мен Украина сыртқы істер министрі Дмитрий Кулеба көп азаматтық АқШ, Канада, Израиль, Европа елдері, Жаңа Зеландия, Ұлыбритания мен Австралиядағы украиналықтарға рұқсат берілгенмен, мұндай келісім Ресейдегі азаматтармен орнатылмайды деп мәлімдеді. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Қазығұрт ауданында жалғыз бастана мен көп балалы отбасыларға асар әдісімен кезектеп баспана тұрғызу ісі дәстүрге айналды. Биыл төртінші үйдің құрылысы аяқталды. Табыстауға әзірленген ағайын әлеуметтік нысанды да өз күшімен тұрғызып жатыр. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан сөз алады. Сабыр Рахымов ауылдық округіне қарасты Майбұлақ ауылына қоныстанған халықтың ынтымағы бекем. Олар асарлату әдісі арқылы жетім жесірге баспана тұрғызып, ішкі қиындықты бірлесіп атқарып тастайды. Былтыр үшінші топтағы мүгедек жанға қолдау көрсетіп пәтер кілтін табыстады. 10 жылдан бері тұрмыс тауқыметін көп тартқан жанға қажетті техникасы мен жиһаз жарағын да түгендеп берді. Осы ағайын арқасында үйдің бәрін көтеріп берді. Ауыл бүкіл ауыл болып жабылып, осы былтыр үй тұрғыздық. Бүкіл ауылға рахмет айтамын. Халқысым шексіз, ауыл ағайындарының ынтымағы ажырамасын. Бірлігі бекем ағайын биыл үш баламен жалғыз қалған жас анаға арнап дәл осында үй салуда. Құрылысы аяқталуға жақын қалған баспана тәуелсіздік мерекесі қарсаңында өз иесіне табысталмақ. Қайырымдылықтың қайыры бар деп білгендердің бұл төртінші тұрғызып жатқан үйі. Ойымдағыдай шығып атыр, я күнде келіп обедтін әкеп тастағанда осы кісілер өзіміздің ауылдың адамдары барлығына көріп кетем, өте жақсы. Құрылысы жақсы жүріп атыр. Бұйыртса, Құда қаласа кіреміз. Осы жаңа жылда жаңа үйге кіріп, Құда қаласа балашағымызбенен қуанышты жылы үйде отырамыз деген үміттемін. Әу баста ауыл ардагерлерінің бұл бастамасын кәсіпкерлер мен жастар бірден қолдады. Нәтижесінде көптің көмегі бүтін бір отбасының қиындығын сейілтіп, жұртқа үлгі болуда.
карилердин, өзүмүздүн кичинеги калталы кәсипкерлерди, жаштарыбыз бар, үлкени бар, соларды уюмдаштырып, уюмчулуктун аркасы болсо, үй салынып неғып аткан. Осы Кудай калса, Казакстан Республикасынын 30 жылдык тәуелсиздигине Кудай калса мына киргиземиз деп отурмуз осы үйдө. Кудай калса, баарын уже бүтүп атыр, көрдүңүздөр, Кудай калса. Сол тагы да бир нече үй салынат деп ойлойм. Ауыл тұрғындары қасиетті мешіт құрылысында жұрт болып жұмылып бастады. Іргетасы қаланып басталғанда қиын көрінгенмен бір жылда аяқтап пайдалануға беруге әзірленіп жатыр. Енді Алла үйіне жиналған жамағат бір сапта тұрып құлшылық ете алады. Қазір осына күйген қыштан соғып, осыны биыл пайдалануға беруге әрекет жасап жатырмыз. Құда қаласа, осы жаңа жылға дейін немесе мына тәуелсіздік мерекесіне дейін осы жерде осы елдің азаматтары келіп осы намаз жұмасын өткізетін болады. Өзіңде барды, өзгемен бөлісу адамдық қасиеттің ұлысы. Осылай жақсылық жасауға жаны құмар жандар ұлттық патриотизмнің қолдаушысы екенін көрсетіп, көпке үлгі болуда. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24. Қостанайда мүмкіндігі шектеулі жандар кәсіпкерлікке ден қойды. Олар тәжірибелі бизнес тренерлерден тегін дәріс алып жатыр. Үш айлық курстан кейін өз ісін ашқандарға қолдау көрсетіледі. Яғни мемлекетті грант бөлініп, құқықтық, қаржылық, сауаттылық тұрғысынан кеңес беріледі. Үшінші топтағы мүгедек Нұржамал Боташева жартышыл бұрын әлеуметтік қолдау орталығында тігіншілікті тегін меңгеріп шықты. Осында жұмыс орны мен құрал-жабдықтарға ие болды. Қазір тігін машинасынан қолы босамайды. Тапсырыс берушілер күн санап артып келеді. Ендігі арманы ателье ашу. Сол себепті кәсіпкерлік сабақтарына жазылған. Шапкалар тігемін, көйлектер, шалбарды қысқартамын, ұзартамын. Әртүрлі ғой, сондай ремонттан. Пердилер деген әлі қалай қалай даму керек, соны үйретіп жатыр да ақырындап. Әлі 5-6 сабағымыз бар, жоғарыға көтерілем деп ойлаймын, өз кәсібімді ашқым келеді. Мүмкіндігі шектеулі кісілер бизнес жоспар түзіп, оны жүзеге асыруды үйренеді. Сабақтар апта сайын өтеді. Қазірдің өзінде 20-ға жуық тыңдаушы бар. Ісін ашатын болса, заңды тұлға ретінде тіркеуге көмектесеміз. Грант, несие бөлу жағы да ескеріледі. Кейін бизнес жүргізудің кішігірім кейсін жасап та береміз. Осында курс ашуға жоғары сұраныс түрткі болған. Орталыққа келушілер бұрыннан өз ісін бастауға ынталы. Бірақ құжаттама толтыруда құқық және қаржылық сауаттылық білімдері жеткіліксіз. Көбі енді ашамыз деп жүр. Біз палата предпринимателей, сосын басқа жұмыс берушілермен кездесіп, юстициядан, бүкіл жерден осы жерге адамдарды шақырып, специалистарды жұмысымызды бастаймыз деген адамдарға көмек береміз, консультация үйретеміз. Осындай тренинг өткіземіз, қалай бастау керек, қандай документтер керек. Облыс бойынша 27 мыңнан аса мүмкіндігі шектеулі кісі есепте тұрса, жұмыспен қамтылғандар үлесі 40% шамасында. Дені әлеуметтік жұмыс орындары және жастар практикасы бағдарламасымен құрылған. Келер жылы бұның қатары кәсіп ашқандармен толығады. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24. Өзбек әуені атанған қазақ суретшісі Орал Таңсықбаев Өзбекстанның бейнелі өнер мектебін қайта құрған тұлғалардың бірі. Ол өзінің сүйікті қаласы Ташкентте дүниеге келіп, өмірінің көп бөлігін сол жерде өткізген. Суретші классика, халық өнері, батыс еуропалық авангард үлгілерімен жұмыс істеген. Қылқалам шеберінің еңбектері көптеген халықаралық көрмелерде орын тапқан. Сондай-ақ Орал Таңсықбаев Қалқаман мамыр атты қазақтың алғашқы балетіне арнап, костюмдердің үлгілерін салғанында ерекше атап өту керек. Әбілхан Қастеевтің замандасы болған даңқты суретші лайлы. Ташкенттегі әріптесіміз Ариат Шони әңгімелейді. Өзбек Гаген аталған Орал Таңсықбаев бұл үйде 7 жыл тұрған. Атақты суретші бұнда 1967 жылы Ташкентте болған жер сілкінісінен кейін көшіп келген екен. Музей ішіндегі заттар сол күйі қылқалам шебері тұрған кездегідей сақталған. Ал келушілердің назарына КСРО халық суретшісінің 150-ге жуық еңбегі ұсынылған. Суреттердің дені Қарақалпақстандағы Савицкий атындағы музейде орын тапқан екен. Таңсықбаев родился в такой очень простой рабочей семье. Орал Таңсықбаев қарапайым шаруалардың отбасында дүниеге келген. Әкесі шарап зауытында жұмыс істеді, дүниеден ерте озған. Кейін Орал Таңсықбаев та сол кәсіпорында еңбек етті. Сол кезде кескіндеме өнермен айналыса бастайды. Сосын академик Розынов ашқан студияда жұмыс істеп, өзінің өнердегі бағытын нақты айқындайды. Кейін Пенза қаласында көркем сурет училищесін оқып, кәсіби түрде сурет салумен айналысады. Орал Таңсықбаевтың негізгі еңбектері пейзаж жанрында жазылған. Өзбек жерінде туған қазақ
қазақ баласы көк жайлауды, әсем табиғатты суреттеген. Ол классика, халықтық өнер, батыс еуропалық авангард үлгілермен жұмыс істеген. Қылғалам шебері тарихи отаны Қазақстанға да бірнеше рет барып, еңбек еткен. Мәселен, 1938 жылы Алматыдағы опера және балет театрында қойылған «Қалқаман мамыр» атты алғашқы қазақ балетіне арнап, костюмдердің үлгілерін салған. Когда Тынсықбаев со своей женой находились на даче, бұл картина Таңсықбаев өзінің зайыбымен Алматы маңындағы саяжайында болғанда салынған. Суретші кешке қарай майшамен әйелінің суретін салып отырады. Біраздан кейін сыртқа шығып таза ауамен демалып қайтайын дегенде керемет табиғат көрінісіне тап болады. Бірақ дәл сол кезде қол астында артық кенеп бола қоймаған. Елизавета Яковлевна жұбайының күйзеліп кеткенін көріп портретті кейін саларсың. Қазір мына табиғат көрінісін сал деген екен. Көріп тұрғандарыңыздай портрет сол күйі салынбады. Есесіне Алматының қысы деп аталатын тамаша пейзаж бар. Орал Таңсықбаев пен Елизавета Яковлевна 42 жасында отау құрған. Балалары жоқ екен. Даңқты суретші 1974 жылы Нүкіс қаласында өзінің көрмесін ашуға барғанда денсаулығы сыр беріп қайтыс болған. Өзбекстанның бенелі өнері мектебін қайта құрған тұлғалардың бірі Орал Таңсықбаев тұрған үйдің музейге айналуына әйелі Елизавета Яковлевна бастамашы болыпты. Рядшони Санжар Шатулгенов, хабар 24, Өзбекстан, Ташкент. Елордада ерекше жандарды бір сахнада тоғыстырған қанаттылар инклюзивті театры көрерменге өз өнерін көрсетті. Қойылым халықаралық мүмкіндігі шектеулі жандар күніне арналды. Спектакльге 20-дан астам адам қатысты. Ал дайындыққа жарты жылға жуық уақыт жұмсалыпты. Режиссердің айтуынша қойылымды әзірлеу оңай болмапты. Қиындық көп болды. Өйткені, мысалы, саңырауларға, есту, нашар адамдарға, оларға түсіндіру қиын болды. Оларға жесті бетілмені сөйлеу көреді. Мен мысалы түсіндірем. Олар айттым жаңа актерлық мектепті, театрды көрмегеннен кейін түсінбей біраз қиналған жайымыз бар. Бұрын соңында біздің ондай тәжірибеміз болмағаннан кейін өте қиын болды. Инклюзивті театр бас қаламен шектелмейміз дейді. Келер жылы өнер жылмы гастрольдік сапармен ел үшін аралауды жоспарлап отыр. Келесі жылға біз гастрольдік сапарлар жоспарлап отырмыз. Және де 3-4 спектакль осы бірінші жастар театрмен қоямыз. Өйткені балаларымыздың жаңағы профессионалдық деңгейін көтеру үшін. Ал басқа да спектакльдеріміз ол өмірден алынған спектакльдер болады. Ол комедиялық жанрда және де драмалық жағынан алынады. Бірақ трагедия бізде болмайды. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.